Былғары зауытындағы мына үйде Лилия Хайретдинова 13 жылдан бері тұрады. Баспана 2 қабатты. Табиғи апат кезінде тұрғынжайдың төменгі бөлігі зардап, шеккен. Нәзікжандыны осыдан 3 жыл бұрын ғана жөнделген үйіне топан судың кіргені қынжылтады. Оценщики зашли, оценили. Мамырдың 6-сы күні үйді бағалайтын мамандар келді. Айтуларынша баспана тұруға жарамды. Жұмыстардың барлығын әкімдік өз мойнына алмақ. Былғары зауыты ықшам ауданында су кірген 70-тен астам үй Есіл ауданынан келген жедел штабтың қарамағында. Яғни оларды есілік бригадалар жөндейді. Іске 35 адам мен 8 техника жұмылдырылған. 18 үй ремонтқа жағымды болып шықты. 19 үйдің ішінде біздің бригадалар 6 үйге кірдік. Демонтажный жұмыстар басталды. Жоспар бойынша бүгін 7-ші үйге кіреміз. Бағалау біздің участокта жасаватыр. Қазір уақытта 20-дан астам үй бағалаудан өтті. Есіл ауданы әкімінің орынбасары Ержан Мұстафиннің айтуынша, тізімге алынған баспаналардың 60% апаттық деп танылған. Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК.